беташарға байланысты бір әзілімді айтып берейінші. Біздің уақытымызда білесіздер ғой, беташар Ямахамен ашады ғой. Жаңадан шыққан уақыт, Ямаханы жақсы ойнаймын ғой мен. Бір атшулы асабамен беташ жүрген мен сол уақытта. Ол кісі ашады, мен ойнап беремін да жақсылап. Сөйтіп бір беташар қабылдауға барамыз, ол отырып алып, жәндегі беташарды қабылдайды да список жазады ғой бірінші күні. Список жазған бұл ғой. Ертеңіне беташарға кешігіп отыр ғой ана кісі. Жүгіріп келіп тойдың егесі айта береді, анау қайда беташарды бастамаймыз ба? Мен білмеймін аға, кешігіп отқан шығар деймін. Дәл сол жерде соның ұстазы жүреді ғой. Мен оның ұстазымын, мен аша берейін дейді, ана ақша өлтіріп баратыр ғой, беташардың ақшасын алу керек қой. Сөйтіп мен айттым, бар да анау егесіне жолықты, аша бер дедім мен. Сөйтіп кетті да барып жолық келді, нұреке баста деді ғой. Енді списокті анау жазған ғой, мен ойнап бастадым, рап-тап-там-там, басталып кетті беташар. Сөйтіп ана списокті анау жазған, оқып тұрып, айналайын жықыны, күлімдеген көзіңнен, айналайын жықыныны деп айтып жатыр ғой. Даладан кешігіп жүгіріп келеді ғой ана списокті жазған бала. Нұреке мынау не айтып жатыр, не болғанда жықыны деген жас келін деген сөз ғой, қысқартып жазғам ғой мен дейді ғой.